Айдана жетімдіктің, анасы жесірліктің тауқыметін тартқалы көп болды. Отағасы қайтыс болғалы, отанасы үш рет тұрмысқа шыққан. Алдыңғы екеуі ұрып-соғып, зорлық-зомбылық көрсетіпті. Қазіргі күйеуі өзінен 9 жас кіші, әрі дінге жақын. Мамамның үшінші некесі, екеуі 10 жыл бұрын үйленген. Он до моей матери уже 3 раза был женат, понимаете? Мамам уже 4-ші әйелі болып тұр. Ислам қабылдамас бұрын бандитизммен айналысқан. Получается, это было до ислама его вот это увлечение, да, рекетизмом. Дін жолында қисық жолмен жүрді. Ол кісінің өзінің жеке баспанасы жоқ. Ол осы Астанаға келген кезде сондай бір мақсат қойды өзіне. Яғни өзінің жеке пәтері бар әйел ауға өзіне. Айдананың анасы жолдасының діни ұстанымына байланысты тұмшаланған, туған-туыспен байланысты үзіпті. Шайтанның арбауы деген желеумен телевизор қарамайды. Кең дүниені тар түсінікпен шектеп тастаған күйеуі болса, өгей қызына және оның құрбысына көз салған. Діттегеніне жетпегенде қаһарын жұбайына төккен. Құрбым келді үйіме. Ол қыз 25 жаста. Өгей әкемнің көзі барды да менің анама сөйтіп айтты, ана қызды маған екінші әйел алып бер деп. Айтады ғой, Құдайдан қорықпағаннан қорық деп. Сол рас сөз деп ойлаймын. Өйткені адам мысалы өзінің иманын түсіп жатқан кезде оны көтерудің орнына одан сайын нәпсісіне беріліп кетеді. Говорит, мен вообще негізінде дейді, бұрын болса сенің анаңды кездестірмейтін болсам мен саған үйленер едім деп. Діни ағымға түсудің, жалпы бұл идеологияға түсудің өзі де сол мысалға тәуелділіктің бір несі деп айтамыз, тармағы деп айтамыз. Бұрынғы олардың өмірін алып қарасаңыз, нашақор болған, болмаса маскүнемдікке салынған жігіттердің бір кезде жаңағы діндар болып, басқаша жаңағы образға емесе кейіп кейіну. Бірақ оның жан жарасы жазылған жоқ. Оның санасындағы отырған тәуелділіктен әлі шыққан жоқ. Бұл әрине комплекс. Биыл Нұр-Сұлтан қаласында отбасындағы кикілжіңнен қажыған келіншектер полицияға 4700 рет шағымданған. Олардың 2300-іне қорғау нұсқамасы беріліпті. Жауапқа тартылған азаматтардың 20% деструктивті діни ағым мүшелері. Олардың ішінде бізге хабарласатыны бар, хабарласпайтындар бар. Деструктивті болғандықтан олар жаңағы үкімет мемлекеттің жүргізіп отырған саясатына да қарсы болады олар. Әйел адам хабарласты. Бұл отбасында аузынан ақ май ағып отырған отбасы, ер азаматы жаңағы деструктивті бағытта үйге кім келеді, кішкентай баланы алып соғып шықтайды, бірдеңе неше түрлі ритуалдар жасайды екен. Жұмыс істемейді, қашалар кетті. Сақалы бар. Әйел адам енді суицид жасайым дейді. Сосын кейін ол әйел адамды біз алып кетті тағдыр орталығына орналастырамыз. Кез келген қыз балаға айтқым келеді. Сіз еш қорғаусыз қалам деп ойламаңыз. Сізге мемлекеттік органдар, үкіметтік емес ұйымдар, жалпы қоғам көмектесетінін ұмытпаңыз. Айдана деструктивті идеологияны ұстанған өгей әкесінің өшпенділігінен сескенеді. Полицияға арыз дайындап жатыр. Қауіпті будан торынан анасын құтқаруды сұрайды. Сондай-ақ оқшауланған жамағатты жағалайтын жұмыссыз азамат өздеріне тиесілі баспананы сатып жібереме деп қауіптенеді.